Сәлеметсіңдер ме? Әдебиеттік оқу сабағын бастаймыз. 71-ші сабақ. Сабағымыздың тақырыбы «Халық ұстазы Бала Ахмет». Бөлімі «Атақты тұлғалар». Сабақ мақсаты – нақты ақпаратты сөйлеуде пайдаланасың және сызбаға түсіресің. Бірінші тапсырма – берілген пікірді пайдаланып, Ахмет Байтұрсынұлы туралы әңгімеле. Ахмет Байтұрсынұлы халықтың рухани көсемі. Құдар әуезов. Ахмет Байтұрсынұлы ұлтын шын сүйетін. Сәкен Сейфуллин. Біз бүгін ағаның әдебиет танытқышын Аристотельдің поэтикасымен салыстырар едік. Мұның мәнісі екеуде бірі грек әдебиетінің, екінші қазақ әдебиетінің әліпбилері. Зейнолла Қабдолов. Ахмет Байтұрсынұлы қазақ тілінің тұңғыш әліппесі мен оқулықтарының авторы Рабиға Сыздық. Ахмет Байтұрсынұлы өмірбаяны. Ахмет Байтұрсынұлы 1872 жылдың 5 қыркүйегінде қазіргі Қостанай облысы Жангелді ауданы Сарытөбек ауылында дүние есігін ашқан. Қазақ үшін қасіретті 1937 жылдың 8 желтоқсанында Алматы қаласында өмірден озған. Қазақтың ақыны, тіл және әдебиет зерттеуші, ғалым, түркітанушы, публицист, педагог, аудармашы, қоғам қайраткері. Қазақ халқының 20-ші ғасырдың басындағы ұлт азаттық қозғалысы жетекшілерінің бірі, мемлекет қайраткері, қазақ тіл білімі мен әдебиеттану ғылымдарының негізін салушы ғалым, ұлттық жазудың реформаторы, ағартушы, Алаш Орда өкіметінің мүшесі. Атасы Шошақ, немересі Ахмет өмірге келгенде ауыл ақсақалдарынан бата алып, азан шақырып атын қойған. Әкесінің інісі Ерғазы Ахметті Торғайдағы 2 сыныптық орыс-қазақ мектебіне береді. Оны 1891 жылы бітіріп, Орынбордағы 4 жылдық мектепке оқуға түседі. 1895-1999 жылы Ақтөбе, Қостанай, Қарқаралы өздердегі орыс-қазақ мектептерінде оқытушы. Қарқаралы қалалық училищесінде меңгеруші қызметін атқарады. Ол өте кемеңгер білімді тұлғаның бірі болған. Екінші тапсырма мәтінді түсініп оқы. Бала Ахмет. Ахмет шыр етіп жарық дүние келген Сарытөбек жерінің шеті дерлік бір түкпір. Ақкөл атты көлі бар. Сол сайын далада дүниеге нәресте келді. Атын Ахмет деп қойған. Бала өсіп жатты. Қабілетті болып өсті. Айтқанды қағып алады. Зерделі бала. Ол өз бетінше сан алуан кітаптар оқиды. Әдебиетпен айналысады. Ахметтің дамып өсуіне Торғай өңіріндегі ақындық мектебі де әсер етті. Ол Жұмабай, Есенжол, Сейдахмет ақындарының жырларын тыңдап өсті. Домбыраны әрі ақын, әрі композитор Есенжол Жанұзақұлынан үйренді. Сейдахмет ақын бала Ахметті ерте танып, елетпей көк өрімдей болғандығын танытқан таңға жайып алғырлығын, әдейі Ахметке өлең арнап, қолыма домбырамды алдым бүгін. Бақ қонды оннан жаңа асқанында, асарсың өнердің сан асқарында, жарқырап әлі бір күн тұрарсың сен, жұлдыз боп қазақ аспанында, деген. Дана ақын, бала ақынның болашақта қазақ аспанында жұлдыз боп жанатынына сенген. Ахметтің ұстаздық жолға түсуіне Ыбырай Алтынсариннің әсері болды. Ол Ыбырай мектебінің үздік әрі жүйрік шәкірті деп атанды. Ұлы ұстаз қалдырған өнеге мен тәлімді көрді оған еліктеді. Бұғабай Серсекеев ол ұстазы кітабынан. Бұл жерде түсіндірме сөздіп, көгөрінде дегеніміз жап жас бағасында. Үшінші тапсырма мәтінге сүйеніп, бала Ахметті сипатта. Бала Ахмет өте қабілетті, зерделі, алғыр, үздік шәкірт болды. Мәтінде Сейдахмет ақын Ахмет туралы не дейді? Қалай өлес, ақын үміті ақталды ма? Мәтінде Сейдахмет ақын Ахмет туралы былай деді. Алғырлығын танытты, 10 жасында басына бақ қонды, өнердің асқарынан асасың, қазағының аспанында жұлдыз боп тұрасың деп үміттенді. Сейдахмет ақынның үміті ақталды.
Бесінші тапсырма, топқа бөлініп сөйлеуге дайындалыңдар. Жоғарыда келтірілген пікірлерді пайдалануды ұмытпаңдар. Ахмет Байтұрсынұлы ақын. Ақын көптеген өлеңдер жазды. Ақынның азаматтық арман мақсаты, ой толғамдары, кестеленген өлеңдері «Маса» деген атпен жеке кітап болып жарық көрді. «Масаның» негізгі идеялық қазығы жұртшылықты оқуға, өнер білімге шақыру, мәдениетті уағыздау, еңбек етуге үндеу. Ақын халықты қараңғылық пен енжарлық сияқты кемшіліктерден арылуға шақырды. Ахмет Байтұрсынұлы ұстаз. Ахмет Байтұрсынұлы ұлттың ұлы ұстазы. 1921-1925 жылы Орынбордағы, 1926-1928 жылы Ташкенттегі қазақ халық ағарту институттарында қазақ тілі мен әдебиеті, мәдениет тарихы пәндерінен сабақ берді. 1928 жылы Алматыда қазақ мемлекеттік педагогикалық институтының ашылуына байланысты ректордың шақыруымен осы оқу орнынан профессор қызметіне ауысты. Ахмет Байтұрсынұлы ғалым. Ахмет Байтұрсынұлы әдебиет зерттеуші ғалым. Ахмет қазақ әдебиетінің даму кезеңдерін ғылыми негізінде топтап берген. Әдебиет танытқыш, сан салалы әдебиет табиғат, жан жақты ашып талдап түсіндірген ғылымды зерттеді. Алтыншы тапсырма, Ахмет Байтұрсынұлы туралы білетініңді сызбаға түсір. Ахмет Байтұрсынұлы ақын. Оның бос бақат, бақ өлеңдері бар. Ол ұстаз, маса деген жыр жинағын жазған. Ғалым, тіл құрал атты кітап жазған. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.